Айтпақшы, айта кетейін. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Кюайнар. Бүгін біздің Локи Крафттың деген жетінші бөліміне келдік қой. Бүгін біз жетінші бөлім түсіретін боламыз. Біз бірінші мына садақ ататындардан қашып, ағаш сындыруымыз қажет. Ойбай, атып жатыр. Жоқ. Ё-моё, жоқ. Ё-моё, достар. Мынау жарнама, достар. Достар, кешіріңдер, жарнама болып кетті. Аналар мен көрмей тұрған сияқты ғой. Мен кеттім. Өз жағыма барып қояйын. Опа. Анда жарылыс жүр. Достар, негізінде қарасаңыздар, мына жерде дөп дөп екен. Жоқ, ана ананың үстінде ағаш бар екен. Кеттім. Былай сатымен не? Ой, ё-моё, достар. Мынаны үстіне қалай енді? Похуй, сындырайықшы. Сындырмасақ болмайды. Достар, тоқтаңдаршы, мен мынаны да жинап алайын. Достар, мына жарылғыш келе жатыр. Қашуым қажет. О, жұмыртқа. Қарнымда қойып толып кетеді ғой, пісіп аламын. Міне. Жеп алып бірдеңе, достар. Ё-моё, достар. Енді шығамын. Ой, жоқ, жарылма. Жарылмады. Прикинь, достар, жарылмай кетті. Дәне, дәне, дәне. Бұжығы, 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 бұжығы. Жарылмай кетті, прикинь, достар. Ё-моё, қалай жарылмайды? Көрдіңіздер ғой, иә, достар? Кәдімгідей жарылайын деді. Жарылмай қалды. Әне тұр. Ё-моё, достар. Мен деген айдаламда деген көп қой. Достар, мына көрдіңдер ме? Мына бағытаның үстіне. Біртүрлі нәрсе тұр ғой жерде. И ана қызыл жеткенде мынау жоқ болып кететін сияқты. Кетіңдер. Менің үйім ғой бұл. Жарылмаңдар. Қой, одан мен дем алайын. Орындықта отыр. Давай, достар. Мен ғой, иә? Құпия үй жасайын. Бірақ оның ішінде не істейсің болады? Бірінші есік керек болды. Қай жерден бастайын, достар? Мына жер ұнап тұр что-то. Осы жерде істеймін. Бірақ, достар, мен не істесем, короче, былай ойланайыншы, қара. Мен оның ішін етем. Және де ол кәдімгі көрінбей қалуы мүмкін. Маған ол үшін шам керек. Мына жерлердің бәрі әрінен көрініп жатса, болмайды, болмайды. Тұра берсін, тұра. Мен көрмейсің. Ё-моё. Достар, мен не істеймін? Алда қашатын жер табайын ба? Жоқ па екен? Кеттім. Жоқ, қай жерден бастаған едім? Бағана мен. Иә, осы жерде. Ай, кет. Ой, бір. Ой, бір. Ой, кеткен сияқты. Айтпақшы, үйіме ешкім кірмеу қажет мен. Біреулер кіріп алып тағы. Ішімде жүріп жүрмесін. О, нормально кетті. О. Кеттім. Секірейін. Опа. 10 тал болды. Кетейін барып. Ой, бір. Не десе болады екен, достар? Мә, мынаны өзім. Қазір мен. Опа. А, көрінген ма, достар? Балтам жоғалып кетті. Әйтеуір дегенде кішкене болсын ағаш жинап алдым. И болды. Енді көрейін. Бір сандық алып қояйын. Деп бір салып қояйын. Жоқ, керек емес. Қайда қойсам болады екен? Мында қойып қояйын. Қояйын. Ой, мен неге қойып отырмын? 2 тал болды менде. Не болды? Ой. Достар, жарайды, мен осы видеомды аяқтайтын боламын. Сау болыңыздар.